ауыз қуысымнан сасық иіс шығады, не істеймін, не істеу керек деген сұрақ келіп түсті. Егер ауыз қуыстан, яғни сасық жағымсыз иіс шығатын болса, оның бірнеше себептері бар. Біріншісі, яғни ауыз қуысының гигиенасының дұрыс болмауы. Яғни біз кемінде күніне екі рет ауыз қуысын тазалап отыруымыз керек. Сонымен қатар тек қана, яғни тіс щеткаларымен ғана емес, жіппен де мына тістің арасындағы бактерияларды, тамақ қалдықтарын бәрін тазалап отыруымыз керек. Және екінші себебі әртүрлі стоматологиялық аурулар болуы мүмкін. Олар пародонтит, кариес және тағы басқа да. Осындай кезде де ауыз қуысынан жағымсыз иістер шығуы мүмкін. Сонымен қатар әртүрлі мына бізде сілекей бездерінің әртүрлі ауруларында да шығады. Сонымен қатар егер сізде тамақтың әртүрлі аурулары бар болатын болса да, мысалы танзилиттер, әртүрлі лор аурулары бар болатын болса, онда кезде де ауыздан жағымсыз иіс шығуы мүмкін. Асқазан ішек жолының ауруларында, өңештің ауруларында, ахалазия дейді да, осындай кездерде де ауыз қуысынан жағымсыз иістер шығуы мүмкін. Сондықтан біз не істейміз? Ең бірінші, және тілді егер тазаламасаңыздар да ауыздан сасық иістер шығады. Яғни ауыз қуысынан сасық иістің шығуын медицина тілінде галитоз деп аталады. Яғни тіл тазалығын ұстанбасаңыз да ауыздан сасық иіс шығуы мүмкін. Себебі мына тілдің бүршіктерінің арасында бактериялар жиналып, олар өзінен осындай жағымсыз иіс шығарады. Сосын сіздің ауыз қуысыңыздан сондай жағымсыз иіс шығуы мүмкін. Ол кезде не істейміз? Бірінші толық, яғни гигиеналық заттарды сатып аласыз, щетка, тістің жібі, тілді тазалайтын арнайы құрал, бәрін тазалап, яғни күніне 2-3 рет тазалап отыру керек. Мысалы, Корея мен Жапонияда адамдар өзінің тіс щеткасы мен тіс пастасын өзімен бірге алып жүреді екен. Себебі әр кез келген тамақ ішкеннен кейін, кез келген перекус жасағаннан кейін ауыз қуысын міндетті түрде жуады. Ол сіздің тісіңіздің ұзақ сақталуына және ауызыңыздан жағымсыз иістің шығуының алдын алады. Және тағы не істейміз? Сонымен қатар, яғни міндетті түрде стоматолог дәрігердің консультациясын алыңыз. Стоматолог дәрігер міндетті түрде қарап шықсын. Мысалы, сіз өзіңіз қарағанда мына тістің аралығындағы кариестерді, әртүрлі ауруларды сіз көрмейсіз. Сондықтан міндетті түрде стоматолог дәрігер қарағаны дұрыс. Және лор дәрігерде тамақ қуысының аурулары жоқ па, соны қарап шыққаны дұрыс. Сосын асқазан ішек жолында тексерген дұрыс. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, сау саламат болыңыздар. Егер осы пайдалы болатын болса, міндетті түрде жіберіп қойыңыздар достарыңызға. Сау саламат болыңыздар.